Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы кездейсоқ шаманың сандық сипаттамаларын таңдамалар бойынша бағалау. Сабақтың мақсаты кездейсоқ шаманың сандық сипаттамаларын таңдамалар бойынша сипаттау. Бағалау критерии таңдалым дисперсиясын есептейді, таңдалымның стандартты ауытқуын есептейді. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын өткен тақырыпты еске түсіріп алайық. Деректер қатарының модысы өлшемдер қатарында жиі кездесетін варианты. Моды еселігі ең үлкен болатын вариантыға тең. Сан қатарының медианысын табу үшін ең алдымен қатарды өсу ретімен жазу керек. Егер тақ деректер болса, сан қатарының медианысы дәл ортасында орналасқан сан. Ал егер жұп деректер болатын болса, сан қатарының медианысы дәл ортасында орналасқан екі санның арифметикалық ортасы болады. Кейде кездейсоқ шаманы зерттеу кезінде таңдамалы деректер негізінде үлестірудің кейбір сандық сипаттамаларын бағалауды есептеу жеткілікті. Сандық сипаттамалар таңдалған деректер негізінде теориялық үлестіру параметрлерін анықтау кезінде де есептеледі. Нүктелік баға бір санмен ұсынылған мүмкін бағаны айтады. Нүктелік бағалар бас жиынтықтың сәйкес параметрінің шамасы туралы жуық түсінік береді. Таңдау мәліметтер бойынша кездейсоқ шаманың сандық сипаттамаларын бағалауды қарастырайық. Салыстырмалы жиілік вариантасы көрсетілген кесте берілсін. Таңдамалы орта мәнмен бағаланатын математикалық күтім келесі формуламен есептеледі. Бірінші формула. Математикалық күтімнің орташа мәнінің айналасындағы x1, x2, x3, тағы сондай сияқты xk сандарының шашырауын сипаттайтын шама дисперсия деп аталады, және d деп белгіленеді. Таңдама дисперсиясын есептеу формуласы екінші формулада көрсетілген. Таңдаманың көлемі азайған сайын қателіктер пайда болады. Сондықтан n кіші 30 болғанда түзілетін таңдама дисперсиясы төменгі формула арқылы табылады. 4-ші формула. 2 және 4-ші формулаларын ескере отырып, таңдаманың орташа квадраттық ауытқуы сәйкесінше мына формулалар арқылы есептеледі. 5-ші және 6-ші формула. 1-ші тапсырманы шешейік. Мамыр айынан бастап, күн сайын ауа температурасын бақылап жазып отырды. Келесі деректерді алды. Деректер қатарының модысын, сан қатарының медианысын, таңдама дисперсиясын, таңдаманың орташа квадраттық ауытқуын табындар. Шешуі. Ыңғайлы болу үшін бақылаудың вариациялық қатарын құрып алайық. Деректер қатарының модысы 19 градус Цельсий, медианысы 14 градус Цельсийға тең. Таңдама дисперсиясын табу үшін келесі есептеулерді жүргізейік. Бірінші формуласы арқылы математикалық күтімін тауып аламыз. Математикалық күтімі 14/93-ке тең. Үшінші формуласы бойынша есептеулер жүргіземіз. Ол бізде 289/151-ге тең. Онда екінші формуласы бойынша таңдама дисперсиясын табамыз. Таңдама дисперсиясы 66/161-ге тең. Енді 5-ші формула бойынша таңдаманың орташа квадраттық ауытқуын табамыз. Орташа квадраттық ауытқу 8/116-ға тең. Жауабы. Модысы 19-ға тең. Медианысы 14-ке тең. Таңдаманың дисперсиясы 66/161-ге тең. Таңдаманың орташа квадраттық ауытқуы 8/116-ға тең. Сабақты бекіту мақсатында келесі өзіндік жұмысты орындаңдар. Қандай да бір кездейсоқ шаманы зерттеу барысында
тәуелсіз бақылаулар нәтижесі төмендегідей болды. Табу керек. Бақылаудың вариациялық қатарын құрындар және таңдама көлемін табындар. Таңдаманың модысы мен медианысын табындар. Таңдама дисперсиясы мен таңдаманың орташа квадраттық ауытқуын табындар. Есепті шешу барысында дискрепторларды қолдансаңдар болады. Өз білімдеріңізді пысықтау үшін QR-сканер бағдарламасын пайдалана отырып, келесі дерек көздерді қараңыздар. Өзіндік жұмыс тапсырмаларын орындауда сәттілік тілеймін. Назарларыңызға рахмет.